Семейде дзюдо күресінен қалалық чемпионат өтуде. Мұнда 2005-2006 жылы туған 100-ден астам спортшы бақ сынауда. Дәстүрге айналған аламанда топ жарған спортшылар облыстық чемпионатқа іріктеліп, үздіктер қатарына іліккендер ел чемпионатына бақ сынайтын болады. Бұл дзюдодан қалалық ашық біріншіліктің алғашқы күні. Биылғы чемпионат 100-ден астам спортшының басын қосты. 2005-2006 жылы туған жасөспірімдер үшін аталмыш сайыс үлкен сынақ. Себебі үздік өнер көрсетіп, топ жарған спортшылар облыстық чемпионатқа іріктеледі. Бұл алдын ала өткізіліп жатқан жарыс. Осы арқылы біз үздік спортшыларды анықтай аламыз. Өскемен қаласында өтетін облыстық сайыста бірінші, екінші, үшінші орын алғандар ел чемпионатына қатысатын болады. Бұған дейін бізде әрине әлі де талай жарыстар ұйымдастырылады. Себебі әрқайсысының да дайындығы жоғары деңгейде болу керек. Дзюдо күресінен қалалық чемпионатқа шаһарымыздағы 4 спорттық мекеменің спортшылары жұмылдырылған. Олардың қатарында жоғары шеберліктегі спорт мектебі, нөмірі 1-ші олимпиадалық резервтегі мектеп, балалар мен жасөспірімдердің спорт мектебі мен спорт колледжінің тәрбиеленушілері бар. Дзюдошылардың қазіргі дайындығы өте жақсы. Жалпы Семей елінде дзюдо жақсы дамуда. Жарысымызда 2005-2006 жылғы жасөспірімдер арасындағы қаламыздың ашық біріншілігінде 100-ден астам спортсмен қатысып отыр. Жалпы бұл мақсатымыз дзюдо күресін жоғарғы деңгейде дамыту, халықаралық және әлем чемпионаттарына осы жас балаларды дайындап, үлесімізді қосып жаттықтырып шығару. Қалалық ашық біріншілік халықаралық ереже бойынша өтуде. Дәстүрге айналған аламанда биыл спортшылар 10 салмақ дәрежесі бойынша бақ сынауда. Дзюдо спортымен 10 жастан айналысамын. Талай бері жарыста қатыстым. Енді бүгін де қатысам. Бұйырса бірінші орын аламын. Вообще занимаюсь дзюдо уже 5 лет. Дзюдомен айналысқаныма 5 жыл болды. Қазір де жасым 14-те. Бұл спортқа 9 жасында келген едім. Чемпион болуды армандаймын. Бүкіл әулетім дзюдо спортымен шұғылданған болатын. Барлығы да спортшылар. Сондықтан мен де атамның салып кеткен сара жолын жалғастырғым келеді. Мен дзюдо спортымен 11 жасымнан қатысам. Дзюдо спорт түрі маған өте қатты ұнайды. Мен осы жарыста жақсы дайындалдым. 38 келі салмақта күресем. Атап өтерлігі, дзюдо күресінен қалалық чемпионат 2 күнге жалғасады. Сондықтан татами бәсекесінде әр спортшы өз салмағының үздігі атануға барын салуда. Гүлназ Қаукен, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы.